Ең ғажайып ұстаз. Оқу жылының басында алтыншы сыныптың жетекшісі өз шәкірттерінің алдында тұр. Ол балаларға бір рет көз тастады да, барлығын бірдей жақсы көретінін, оларды көргеніне риза екенін айтты. Бұл, әрине, жалған болатын. Өйткені алдыңғы қатарда өзі жақсы көре қоймайтын бір бала бүрісіп отыр. Басқа оқушылар онымен былтырғы оқу жылында танысқан. Сол кездің өзінде-ақ ол баланың өз сыныптастарымен ойнамайтынын және киімінің лас екенін, ешқашан жуынбайтынын, күлімсі иіс шығатынын байқаған болатын. Уақыт өткен сайын мұғалімнің бұл оқушыға деген көзқарасы өзгере бастады. Оның жазба жұмыстарының қызыл қаламмен шимайлап, екілік деген бағаны аямай қоятын жағдайға жетті. Бір күні мектептің оқу ісі жөніндегі орынбасары алтыншы сынып оқушыларының мінездемесіне талдау жасауды тапсырды. Ұстазы сүйкімсіз оқушының мінездемесін жазуды соңына қалдырды. Ол мінездемені қалай жазу керектігін біраз ойланып, бұрынғы жазылған мінездемелерін қолына алды. Сол кезде төбесіне мұздай су құйып жібергендей күйге кешті. Бірінші сыныпта оқытқан ұстазы былай деп жазған екен: бұл көзі нұр шашқан керемет бала, үй тапсырмасын керемет мүлтіксіз орындайды, ұқыпты әрі алғыр бала. Осындай талантты баланың ұстазы болудың өзі бір мәртебе. Екінші сынып мұғалімі мінездемесінде: ол ғажап оқушы, жолдастарына да өте сыйлы, әйтсе де отбасындағы мәселе оны алаңдатып жүрген сыңайлы. Анасы ауыр дертке шалдығыпты. Айықпас аурумен арпалысып, өлім мен өмір арасында жатқан көрінеді. Баланың да жанын сыздатқанын аңғартылады. Шамасы оның үйіндегі жағдайы ажал мен арпалысқа айналған сияқты, деп түйіндеген екен. Үшінші сынып жетекшісі жазғанын тағатсыздана қолына алып оқи бастайды. Анасының өлімі баланың жан әлеміне ауыр соққы боп тиді. Ішкі дертіне қарамастан бала оқуға бар ынтасымен, ыждаһатпен ұмтылады. Әйтсе де үйде білім алуына әкесі көңіл бөлуді қойған. Баланың білім алу мәселесін тездетіп қолға алмасақ, жағдайы қиындалғалы тұр. Мұнан кейінгі жағдайды төртінші сыныптағы ұстазы былай деп жалғастырыпты. Баланың оқуға құлқы жоқ, достары да жоқ. Сабақ үстінде жиі ұйықтап қала береді, депті. Мінездемелерді оқып шыққан мұғалімнің осы сәтте жүрегі сыздап қоя берді. Әдеттегідей келесі оқу жылы келіп жетті. Сол баяғыдай барлық оқушылар ұстаздарына сыйлық ұсынып жатыр. Жаңа оқу жылының басталғанымен құттықтап, әлгі бала бір затты ұстаздың қолына ұстатады. Мыж-мыжы шыққан қағазға әлденені орап әкелген екен. Түйіншекті көрген сыныптастары жарыса күледі. Тек мұғалім ғана қағазды ашып, ішінен көзі сынған білезік пен құтысында бітуге таянған аздаған иіссуды көріп, ерекше қуанды. Баланы құшағына қысып, мынау тамаша сыйлық қой, деп білезікті қолына тағып алды. Баланың қуанышында шек жоқ. Ұстаздың тосын мінезіне қайран қалған оқушылар да күлкілерінен сап тыйған. Кейіннен көпшіліктің көзінше мұғалім құтыдағы иіссуды үстіне септі. Осылайша сабағын да бастап кеткен. Сабақ соңында көзінде нұры ойнаған бала ұстаздың жанында келіп, ерекше мейірмен, білесіз бе, сізден анамның иісі шығады, деді. Бала кеткен соң мұғалім ұзақ жылады. Осы күннен бастап ол тек математика мен әдебиетті ғана емес, ізгілік пен қайырымдылық жайлы дәріс беруді қолға алды. Біраз уақыт сырғып өткен сұрықсыз баланың ажарына нұр тола бастады. Өмірдің мәнін мен сәні жанарынан айқын сезілетін болды. Мұнан кейін мұғалім оқушылардың барлығын бірдей жақсы көремін дегенімен, енді әлгі баланы өзгелерден айрықша жақын тарта бастаған. Осылайша жыл да зулады. Бірде әдеттегідей көп қағаздарын ақтарып отырып, көзі бір тіліп хатқа түсті. Ашып оқығанда жүрегі елжіреп кетті. «Сіз өмірімдегі ғажап ұстазсыз», деп жазылған екен. Осылайша аттай зулап 5 жыл артта қалды. Бұл кезде мұғалім де басқа сыныпты қолға алған. Әйтсе де, осыдан біраз жыл бұрынғы шәкірті тағы да бір хат жолдапты. Өмірдегі ең асыл ұстазы болып жүрген жүрегінде қала беретінін жазыпты. Арада уақыт салып әлгі оқушыдан тағы да бір хат алады. Оқушысы колледжде үздік тәмамдап, университетті үздік оқып жүргенін жазыпты. Кейінірек келген хатында оқу орнын ойдағыдай тәмамдағаны айтылады. Сондай-ақ әкесінің дүниеден озғанын, жақын арада отау құрғалы отырғанын да жеткізіпті. Әрі үйлену тойында әкесі мен шешесінің орнына мәртебелі ұстазының жайғасқанын қалайтынын білдірді. Тойдың төрінен ұстазын көргісі келетінін оқығанда жүрегі елжіреп сала береді. Әрине, мұғалім қуана келісімін де білдіреді. Осылайша той күні де таяды. Той болатын күні мұғалім баяғы бала сыйлаған көзі жоқ білезікті тағып, анасының құтысының түбіндегі иіс суды септі. Алыстан ұстазын көрген бала қуаныштан төбесі көкке жетердей жүгіріп келіп құшақтай алады. Сол мезетте балалық шағына жадында қалған тамаша иісті сезді. Анасының хош иісі. Көзінен ыстық жас ыршып шыққан бала ұстазын құшағына қатты қысып, менің осы өмірге керектігімді сезінуге, өз күшіме сенуге мүмкіндік бергеніңіз үшін сізге ризамын, деді даусы дірілдеп. Сонда мұғалім көзіне жас алып, керісінше, сен мені бәріне үйреткен. Сенімен таныспай тұрып ұстаз болудың сыры мен мәнін, ғажап қадірін сезінген жоқпын, деп жауап берді.